Петр Косиченконың бұл орталыққа келгене бүгін міне 8-ші күн. Осы уақытқа дейін ол Шымкенттегі қаңғыбастар үйінде 2 ай тұрыпты. Аталған жерге де өз еркімен келмепті. Денсаулығы сыр беріп жұмысқа жарамсыз болып қалған соң бұрынғы қожайыны әкеп тастаған көрдеді. Әңгімені тарқатып айтар болсақ, Петр 1995 жылы күнкөрістің қамымен қызмет етуге оңтүстікке барған. Апталдай азаматты жергілікті басбұзарлар сабап тонап кетеді. Жұмыссыз далада қалған кісі бір тірлім нан бергеннің жұмысын жасапты. Бертін келе қолдан қолға өткен ол нағыз құлға айналып, жалақысыз айдалада қой баққан екен. Они ко мне относились как... Қандай тамақ берді, соны іштім. Жала қалғам жоқ. Кейде ғана көңілі түссе 1000 теңге беретін. Сайт деген шешен жігіт болды соңғы қожайыным. Ақсақалдың ақсыз қой баққызған қожайынға деген реніші жоқ. Туысыма керексіз болғанда, жалақы болмаса да тамақпен жұмыс берді дейді. Керісінше, отбасына деген оның өкпесі қара қазандай. Косиченконың сөзінше, қызы мен әйелі оның сыртынан жалған өлді деген құжат жасап, пәтерді өз аттарына аударып алған. А какое они имеют право без меня переписать его? Пәтерді өз еңбегіммен алғам. Өлді деген жалған құжатты қалай жасады білмеймін. Мен тірімін ғой. Қартайған шағымда өз үйімде тұрғым келеді. Қарияның арызын арқалап Әуезов аудандық Ақаш бөлімінің басқармасына барғанымызда басшылық Петр Косиченконың қағаз жүзінде о дүниелік екенін растап отыр. 2000 году зарегистрирована смерть. Біз өлген туралы куәлікті берер алдында тексереміз. Петр Косиченко түжек талмасынан қайтыс болып, бұрындайда жерленді деген қағазды бізге зайыбы Любов Дмитриевна алып келген. Ал күйеуін өлдіге балаған Любов Косиченко 15 жылдан соң қайта оралған жұбайының тірі екенін білсе де мойындағысы жоқ. Мы уже 25 раз уводим. Ол бізді тастап, көлік ұрлап қашып кеткен, іздемеген жерім жоқ. Тәртіп сақшылары үсіп өлген қаңғыбастарды суреттен көрсетті. Ішінде Петрға ұқсайтын біреуін көріп, осы деп шатасыппын. Бірақ оның қазір ешқандай маңызы жоқ. Ол 20 жыл бойы қашып жүрді. Енді ешкімге керексіз болған соң келіп, бізді мазалап жатыр. Қартайғанда қаңғыбасқа айналған қарияны шаңырағы қайтадан қабылдағысы жоқ. Қызы мен ұлы оны көруге де бармапты. Ал Петр құжаттарын реттеп, пәтерін қайтарып, сонда тұруға әрекет жасауда. Оның бұл ісіне Алматыдағы уақытша бейімдеу орталығының заңгерлері көмектеспек. Қарияның қаңғып қалуына немесе үйіне оралуына алдағы уақытта сот шешімі ғана нүкте қояды. Арай Айып, Тоқмолда Құсайынов, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.